Эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев армысыздар. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Қарағандыда тапа-тал түсте жолаушы тасымалдаушы көлігінің жүргізушісі адамның қолын басып өткен. Аймақ басшысының бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев Қарағанды қаласы әкімі Нұрлан Әубәкіровтің есебін тыңдады. Ал оңтүстік шығыс ықшам ауданының тұрғындары аула мерекесін өткізді. Қарағандыда тапа-тал түсте жолаушы тасымалдаушы көлігінің жүргізушісі адамның қолын басып өткен. Қаладағы нөмірі 19-шы автобус тізгінін басқарған жүргізуші 52 жастағы азаматтың қолын есікке қыстырып, 10 метр жерге дейін жүрген көрінеді. Қазір Александр Ким жансақтау бөлімінде мәселенің анық-қанығын Мейрамгүл Салқынбаева баяндап көрсін. Жағдайды өз көзімен көрген Ақмарал аялдамаға автобустан түсем деген жолаушы тек аяғын ғана сыртқа шығарып үлгергенін айтады. Есікке қыстырылған қолмен автобус жүргізушісі 10 метр жерге дейін жүріп барған. Азаматтың жанайқайын пысқырмаған ол тек жолаушылар шулағаннан кейін ғана тоқтапты. Куәгердің сөзінше азаматтың қолынан жүріп өткен көлік доңғалағының бірденеге тірелгені қатты сезілді. Сол кезде водитель есікті жапты да. Қолы жаңағы автобустың ішінде қалып қойды, есікке қыстырылып. Жаңағы автобус ешқандай айғайға қарамайды, водитель ары қарай жүре береді до конца. Енді ғана орыстар жүгіргеннен кейін есікті кішкене ашады, анау еркеп құлайды. Жаңағы автобустың артқы дөңгелегімен сол қолдың үстінен кәдімгідей жүріп кетеді. Кеше түскі сағат 4-тер шамасында ауруханаға түскен Александр Кимге жедел ота жасалыпты. Емхана төсегіне таңылған 52 жастағы азаматтың тағдыры қыл үстінде көрінеді. Кеткен ісіктің беті қайтпаса, зардап шеккеннің сол жақ қолын түгелімен алып тастауға тура келеді дейді ақ желеңділер. Қазір науқас реанимация бөлімше жатқызылды. Кеше науқаса операция жасалды. Остеосинтез 2 сарсағына, соңғы білек сүйектеріне остеосинтез жасалды. Ал бір адамның обалына қалған автопарк өкілдері болса, керісінше жолаушының өзіне кінәртіп бағуда. Мекеме басшылығы болған оқиғаны жолаушының ашы суға тойып алғанымен байланыстырып отыр. Қансыраған күйінде ауруханаға дереу жеткізілген Александр Ким есімді азаматқа қазір хирургиялық ота жасалуда. Дәрігерлер оның жағдайын ауыр деп отыр. Ал тапа-тал түсте ережені бұзып, адам өмірін жазым ете жаздаған жүргізуші әлі де болса жолаушыларды тасымалдаумен айналысып келеді. Мейрамгүл Салқынбаева, Жақан Гаухар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қаламызда құмар ойындарда ұтылып қалған 54-ші жылғы азамат мені тонап кетті деген желеумен полиция бөліміне арыз түсіреді. Онда ол Астана Қарағанды тас жолының бойында белгісіз азаматтар оны тоқтатып 29 миллион 53 мың теңгесін тартып алғандығын айтады. Тергеу амалдарының жүргізілу барысында қомақты қаржыны ешкімнің бопсалап алмағаны белгілі болды. Арызданушы азамат қаражатын құмар ойындарында ұтылып жұбайымен қарым-қатынасын үзбеу үшін осындай әрекетке баруға мәжбүр болған. Аймақ басшысының бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев Қарағанды қаласы әкімі Нұрлан Әубәкіровтің есебін тыңдады. Қала өміріндегі барлық тыныс тіршілікті талқыға салған жиында мемлекеттік бағдарлама аясында жүзеге асатын жобалармен алға қойылған мақсат міндеттерді айшықтады. Қала экономикасына қатысты барлық сұрақтарды талқыға салған жиынға бірнеше мекеме басшылары қатысты. Мемлекет бюджетіне түспеген 2 миллиард теңге салықты жүзеге асыру жолдарын тез арада жүзеге асыруда қарастырылды. 4 жылдың ішінде аймағымызда 24 жоба ашылып, оған 1700 адам жұмыспен қамтылған көрінеді. Алайда соңғы 7 жылдың ішінде бірде бір жол қиылысының салынбағаны анықталып, күн тәртібіндегі кезекті мәселе болып тіркелді. В этом году планировалось реализовать. Биылғы жылы құны 2 миллиард құрайтын 2 жобаны қолға алып, 2015 жылы іске қоссақ, 174 адамға жұмыс көзі табылғалы отыр. Бағдарлама шеңберінде 30 адам жұмыспен қамтылса, 80 адам оқу біліктілігін арттырып, 40 адам дайындықтан өтпек. Көше тазалығын сақтау мақсатында бірнеше техника өз жұмысын жасауда. Қысқа дайындық ретінде көлік жолдарын реттеуде қолға алынған. Сонымен қатар Нүркен Әбдіров көшесіндегі жол бойына жүргіншіге арналған жолақтардың қойылмауы да талқыланды. 2 жыл бұрын салынған балабақшадан кейінгі құрылысы басталмаған ғимараттардың кесірінен 9 мың бала кезекті тізімде тұр. Жалпы саны 27 080 жеке үйлердің 6 мыңға жуығы ғана тұрмыстық қалдық заттарды шығаратын қоқыс жәшіктерімен қамтылған. Бұл барлық пәтердің 25% ғана қамтылып отыр деген сөз. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев сан мен көрсеткіштен гөрі нақты деректер мен сапаны арттыру қажеттігін қатаң ескертті. Сказали в своем докладе, что 24 проекта.
Жаңағы қортынды есебіңізде айтқан 24 жобаның 1700 адамды жұмыспен қамтып отырған нақты дәлел емес. Нақты міндетке жүгініп тексеретін болсақ, сол жобалардың жартысының қызметінің тоқтағаны не болмаса мүлдем жоқ екендігіне көз жеткізуіміз де ғажап емес. Сондықтан да келешекте нақты өндіріс орындарын алып, жіті бақылауға алуымыз қажет. Оған жауап беретін барлығымыз екендігі анық. Барлық бұқаралық ақпарат құралдарын шақырып алып, міне біз өндіріс орнын аштық деп жариялаудың қажеті жоқ. Ондай құрғақ жұмыстардың нәтиже беретініне сенім жоқ. Күрделі күн тәртібінде тұрған мәселелерді жан-жақты талқыға салған жиын соңы аймақ басшысының бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаевтың қала әкіміне алда атқарылуға жетістер тапсырумен аяқталды. Менің аулам атты мемлекеттік бағдарламасы да жүзеге асып, қала сәулеті одан әрі көркейе түспек. Мақсат Бисенаев, Олжас Қабасов, Гауһар Жұмабай, бірінші Қараған телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілермен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Келешегіміздің келбетті, болашағымыздың баянды болуы бүгінгі жастарға тікелей байланысты. Парламент мәжілісінің жалпы отырысында қабылданған әлеуметтік экономикалық проблемаларды шешуге бағытталған Қазақстан Республикасындағы мемлекеттік жастар саясаты туралы заң жобасының құрылғанына 10 жыл. Осы уақыт ішінде болашаққа айқын бағдар беретін жастар ұйымының қатары көбейіп, өзекті мәселелер де өз шешімін табуда. Тәлімі мен тағылымы мол жиын барысында көптеген мәселелер сараланып, оралымды ойлар ортаға салынды. Жастар саясат туралы заңға енген өзгертулер мен толықтыруларда жан-жақты таныстырылды. 14-29 жас аралығын қамтитын жастар ұйымының жалпы саны қаламызда 30-дан асып, оған 124 мың жас белсене атсалысуда. Мемлекет жүзеге асыратын әлеуметтік экономикалық саяси ұйымдастырушылық және құқықтық шаралар жүйесі қызметін атқарып жүргенде осы жастар екені анық. Жастар ұйымдары көп, негізінен белсенділері бүгін ол 30 шақты ұйым, олармен қалалық әкімдіктің арасында өте белсенді жұмыс жүргізіліп жатыр. Осы жастар саясаты жөніндегі орталық бұл жұмыстағы біздің, былайша айтқанда, біздің көмекшілеріміз осы жұмысты ұйымдастыратын адамдар. Биыл жастар туралы заңы шыққан 10 жыл деп отырсам, сол 10 жылдыққа орай жыл соңына дейін қандай нақты шаралар болады? Енді бұл шаралар осындай дискуссиялық кездесулермен, дөңгелек үстелдермен, конференциялармен өтетін болады. Себебі біздің негізгі мақсатымыз бұл жерде мерекелеу емес, біздің негізгі мақсатымыз бар мәселелерді қарау және келешекке бағдарымызды белгілеп алу. Сонымен қатар таяуда ғана жарияланған Қазақстанның әлеуметтік жаңғыртылуы жалпыға ортақ еңбек қоғамына қарай 20 қадам атты елбасының мақаласы мен Қазақстан 2030 стратегиясы назардан тыс қалмады. Стратегия бойынша 15 жылда атқарылатын іс-шаралар нәтижесі мен келешегі айтылды. Жиынға қатысқан тұрғын үй құрылыс жинақ банкі мамандары да жастарға арналған мемлекеттік бағдарлама бойынша тиісті қолдау болатындығын жеткізді. В целом о молодежной политике в нашем
Мәселен, әлеуметтік экономикалық тұрғыдан мемлекет жастар мен жас отбасылардың экономикалық ахуалын жақсарту мен табыс деңгейін көтеру, ұзақ мерзімді несие берудің кезеңдік жүйесін енгізу шаралары қолданылуда. Мысалы, студенттерге жолақысының жеңілдігінің қолданылуы, еліміздегі жас азаматтар мен жас отбасыларды жеңілдікті ипотекалық несиелеу, ауыл жастарына берілетін көп салалы квота, ауылға барған жастарға көтерме көмектер, жетім балаларға және мүгедек жандарға көрсетілетін көмек түрлері жан-жақты жүргізіліп келеді. Ел президентінің жыл сайынғы жолдауының басым бағыттары жастармен тікелей байланысты болуы, кез келген мемлекеттік маңызы бар стратегиялар мен мақалаларында сөздерінде әркез өз келең ұрпақты тілге тиек етуі жастар болашағының маңызды екендігінің айқын дәлелі. Жас Отан жастар қанатының мүшелері де жастар ұйымының атқарып отырған істерінің орасан екендіктерін алға басты. Қазіргі кезде Қарағанды облысы көлемінде жастар саясаты өз дәрежесінде іске асырылып жатыр деп толық айтуға келісеміз. Өйткені бізде қазіргі кезде жастардың өзекті мәселелері деп саналатын жұмыссыздық мәселесі, үй мәселесі және де жастардың бос өзекті деген мәселелері сұрақтарын барлығы осы жастар саясаты төңірегінде қаралып жатыр деп есептейміз. Елдің қуаты мен қозғаушы күші де осы жастар. Сондықтан да жастардың сапалы білім, саналы тәрбие алып, парасатты азамат болып өсуі мемлекеттік саясаттың басым бағыттарының бірі. Тағылымды пікір талас жиын соңында жастар көп дүниені көкейлеріне түйіп, жаңа белестерді бағындыруға ерекше ынта жігер алды. Мақсат Бисенаев, Олжас Габбасов, Гаухар Жұмабай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Ал оңтүстік шығыс ықшамауданының тұрғындары аула мерекесін өткізді. Шараны Қазақстан 2050 бүкіл халықтық қозғалысы мен Азимут Плюс қоғамдық бірлестігі ұйымдастырып, шаһар тұрғындарына қуаныш сыйлады. Салтанатты жиында біздің түсірілім тобымызда болып қайтты. Университет көшесіндегі 11-шідің ауласы тұрғындарға лық толды. Олардың барлығы бұл сыйлықты күтпеген еді. Үлкендер ән салып, би билесе, балғындар қуыршақтармен ойнап, әлекке түсіп жатты. Проект это оторвать родителей от телевизоров, от интернета. Бұл шара ата-аналарды теледидар, интернет алдынан тұрғызып, балаларына басты көңіл аударту үшін ұйымдастырылып отыр. Егер біз демократиялық мемлекет құрғымыз келсе, ең басты назарды отбасына аудартуымыз керек. Аула мерекесіндегі шарада концерттік бағдарламадан басқа шаһарымызға танымал спортшылар шебер сыныбын өткізді. Былтырғы шағын футболдан еуропалық додаларда атой салған тұлпардың шабуылшысы Павел Таку тұрғындарға бар білгенін өнерін көрсетті. Сонымен қатар тегін фото түсілімдер ұйымдастырылып, мерекенің көркін қыздырды. Хороший праздник. Жақсы мереке балалар мен үлкендерге арналған, отбасыларға достық пен махаббат әкелетін мейрам. Менің де немерелерім қуанып осы аулада ойнап жүр. Бұл тек ауланың мерекесі емес, сонымен бірге достық пен махаббаттың да мейрамы. Өз көршілерімен жақынырақ танысу үшін де ыңғайлы, дейді ұйымдастырушылар. Аталмыс игі шара келер жылдары да жалғасын тауып, тұрғындарға шаттық сыйламақ. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Гаухар Абдрахманова, бірінші Қараған телеарнасы. Қарағанды облысында тұрғын үйдің 60% жылу есептегіш құралдарсыз отыр. Қазақстан Республикасы өңірлік даму министрлігінің құрылыс және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық істері комитеті жылу есептегіш құралдарын орнату жұмысын бекіткен болатын. Жыл соңына қарай аяқталуы тиіс жұмысқа бюджеттен 8 миллиард теңге бөлінген еді, алайда осы уақытқа дейін қаламызда 840 жылу қадамын орнату тетігі қойылған. Ал қондырғы орнатылмаған пәтерлердің басты ақауларымен танысқан мамандар мәселенің жақын арада шешімін табатын болды. Қазақстан Республикасы өңірлік даму министрлігінің құрылыс және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық істері комитеті мен Қазақстан тұрғын үй коммуналдық шаруашылық орталығы мамандары қаламызда орнатылған жылу есептегіш құралдардың орналасу барысымен танысты. Республика көлемін қамтып отырған бұл бастаманың тұрғындар үшін пайдалы жағы орасан. Жылу тарифінің шаршы метріне төлейтін сома жарты есеге төмендеп, орташа есеппен жан басына шаққанда 100 теңгені құрамақ. Осы түсіндірме жұмыстарын жүргізу кезінде Алматы қаласында, Қапшағай қаласында, Талдықорған қаласында, Ақмола облысында және Көкшетауда болып өттік. Сол кезде Қапшағайдағы өте тұрғындардың айтуы бойынша ол жерде өте тиімділігі, яғни олар бұрын шаршы метріне 60 теңгеден төлеген болса, қазір осы тұрғының көмегімен 30 теңгеден төлейді. Яғни екі есе өте несі байқалады. Жылуды есепке алу құралдарының қадамдық тетігінің маңыздылығы мен пайдалы жақтарын халыққа түсіндіріп насихаттау барысында мамандар Павлодар, Алматы, Өскемен қалаларында болып қайтқан болатын. Анатолий Шкарупа облыс әкімінің орынбасары Сабыржан Ыдырысовпен болған жиында Қарағанды қаласының 80%-ға жуық көпқабатты үйлерінде аталмыш қондырғының орнатылғандығын жеткізді. Біз осы уақытқа дейін ондаған қалаларды аралап шықтық. Халықтың көбі бұл жылу көрсеткішімен танысып, қолдайтындықтарын білдірді.
Қарағанды қаласында шамалы аумаққа орнатсақ, жоспар 100% орындалмақ. Абай, Балқаш, Жезқазған қалаларында орнатуға 1 миллиард теңге қаржы жұмсалмақ. Ендігі уақытта тұрғындар тарапы жылу тарифын жылу тетігіндегі көрсеткіш бойынша төлемек. Қыс мезгіліндегі пәтер температурасының салқындығына себеп басты кінәратты да осы қондырғы арқылы анықтамақ. Мақсат Бисенаев, Олжас Кабасов, Гауһар Жұмабай, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кезекті спорт жаңалықтарына берейік. Футболдан екі дүркін ел чемпионы Шахтер турнир кестесінің бірінші сатысында орналасқан алматылық қайратты қабылдап, бірден өл есебімен жеңіске жетті. Жалғыз голдың авторы австриялық легионер Михрет Тапчагиш атанды. Талғат Халиолы толығырақ. Ел біріншілігінің 23-ші турының орталық кездесуі Кеншілер шаһарында өтті. Жергілікті Шахтер еліміздің оңтүстік астанасының қайрат командасымен кездесіп, тағы да бір рет мықты екендігін дәлелдеді. Ойынның бірінші минутынан бастап қос қарсылас шабуылдаушы футбол ойнауға кірісті. Алматылықтар сапынан бұрынғы Шахтердің футболшысы Лунин. Сонымен қатар Байтана, Смақовтар ойқастаса, Кеншілер ұжымының сапынан Қонысбаев, Тапшагиш, Финонченколар ерекше ойын өрнегін көрсетті. Во-первых, хочется отметить, что біріншіден айтарым, ең маңызды жеңіске қол жеткіздік. Ойын тез өтті, жақсы кездесу болды. Деңгейі бір, қос команда ойнады. Тек ойын тәсілдері басқа болғаны болмаса, қос ұжым барлық жағынан ұқсайды. Кеншілер командасы бірінші таймда гол соққан соң, екінші кезеңде қорғанысқа көп көңіл бөлді. Ал Шахтердің қорғаушылары алматылықтардың мығым шабуылшыларын тұсап ұстап, команда жеңісін сақтап қалды. Конечно, мы ожидали тяжелую борьбу. Жақсы қарсыласпен керемет ойын өткіздік. Шахтерлықтарды 1-0 жеңісімен құттықтаймыз. Гол соққан команда ойын тағдырын шешті. Біз қорғаныста жақсы ойнадық, бірақ Қонысбаевты жіберіп қойып едік. Оның пасын Тапчагиш голға айналдырды. Жерлестеріміз ендігі ойынын қостанайлық тобымен өткізеді. Сонымен қатар еуропалық додаларда Атлантас командасымен ойнайтын болады. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Гауһар Абдрахманова, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше ағайын.